Елімізде зейнетақы активтерін бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қорына аудару науқаны аяқталды. Енді активтерге инвестициялық басқаруды ұлттық банк жүргізетін болады. Бұл туралы журналистерге арнайы ұйымдастырылған баспасөз конференциясында қаржы саласының мамандары айтты. Тілшіміз тарқатады. Қазіргі таңда ел бойынша бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қорының облыстарда 18 филиалы бар. Қызмет түрлері қолжетімді болу үшін ірі қалаларда, қызмет көрсету орталықтары мен шағын елді мекендерде кеңселер көптеп ашылуда. Қаржы саласының мамандары келешекте тағы IT технологияның мүмкіндіктерін кеңінен пайдалануды көздеп отыр. Демек, алдағы уақытта әр салымшы зейнетақы шотындағы есебін үйден шықпай-ақ қолда бар планшет, смартфон, телефон арқылы біле алатын жағдайға жетеді. Зейнеткерлік жасқа жеткен салымшылар үшін зейнетақы төлемдерінің жылдық сомасының орташа мөлшері 28620 теңгеге көбейді және 652080 теңгені құрады. Бұл ең төмен зейнетақының 30 еселенген мөлшері болып табылады. Бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қорынан зейнетақы төлемдерінің көбеюіне ең төменгі зейнетақы мөлшерінің өсуі әсер етті. Бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қоры коммерциялық ұйымға жатпайды. Құрметті демалысқа шыққан азаматтар есепшоттан зейнетақыларын шешіп алуда бұрынғыдай қағазбастылыққа салынбайтын болды. Бізге зейнеткерлер жеке тұлғасын куәландыратын төлқұжатын банктегі есепшотына ұсынса болғаны. Бұрын біз зейнетақымен қамсыздандыру туралы келісімшарт сұрататынбыз. Қазір ол қызмет түрі алынып тасталды. Одан бөлек зейнетақы алатын бірінші, екінші топтағы мүгедектер бар. Мәселен, 8 жасқа дейінгі баланы асырап алған, олар 53 жасында зейнетке шығады. Бұл категориядан біз қосымша зейнеткерлік құжатын сұратамыз. Қаржы саласының мамандары конференция барысында бақ өкілдерін толғандыратын сұрақтарға жауап берді. Негізі елімізде зейнетақы активтерін бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қорына аудару науқаны үстіміздегі жылдың 1 сәуірінде аяқталғанды. Салымшылардың қоры мемлекет тарапынан 100% сақтандырылған. Бұл өзгерісті тұрғындар жақсы қабылдаған екен. Сөйтіп жыл басынан осы мәселеге қатысты ұлттық банкке ешбір шағым түспепті. Людмила Полицина 1,5 жылдан кейін зейнетке шығады. Ол осымен 33 жыл балабақшада еңбек етіп келеді. Раньше, потому что пенсионный фонды вот. Бұрын жекеменшік қорларға әлсін-әлсін ауыса беретінбіз. Әрбіреуі өз араларында бәсеке құрып, салымшыларды өздеріне тартатын. Қазір бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қорының құрылғаны жақсы болды. Енді бұрынғыдай пайда ойлап, әр ұйымға жүгірмейтін болдық. Жалпы жыл басынан бері бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қоры қазақстандықтарға бұған дейін жинақталған 31 миллиард теңгеден астам зейнетақы аударымдарын төлеген. Берік Қасен, Жұлдыз Бегермұқанов, муниципалдық телеарна.